Жапонияда аптап ыстықтан қаза тапқандар саны 4 адамға жетті. Тағы 1600-ден астам тұрғын дәрігерлік көмекке жүгінген. Ең жоғарғы ректорды температура елдің солтүстігіндегі Хоккайдо аралында тіркелді. Мұндағы көрсеткіш 37 градусқа жетті. Билік халықты күн астында ұзақ жүрмеуге, сондай-ақ көшеде жұмыс істемеуге және спортпен айналыспауға шақыруда. Синоптиктердің болжауынша алдағы аптада бұдан да қатты ыстық болады. Естеріңізге сала кетейік, былтыр аптаптан 200-ден астам адам қаза тауып, 40-қа жуығы ауруханаға түскен болатын.